Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды қаласына Дания корольдігінің елшілері жұмыс сапармен келді. Делегаттар жылу мен электр шығындарын азайту үшін инновациялық технологияны ұсынуды. Облыс бойынша мүлікті жария ету жұмыстар жалғасуда. Бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасарының төрағалығымен осы мәселеге байланысты селекторлық жиын өтті. Қарағандының Алтын Арба базарының маңында «Мұны білу маңызды» акциясы өтті. Акцияның мақсаты не? Сәлден кейін толығырақ. Өзекті жаңалықтардан бастайық. 12 жылдық білім беру жүйесінде 12-ші сынып болмайды. 5 және 6 жастағы балалар үшін 0-ші сынып енгізіледі. Осылайша 12 жылдық білім беру схемасы 0 плюс 11 сынып қағидаты бойынша енгізіледі. Бұдан өзге мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуді жаңа тәртіп бойынша тапсырады. Осы және өзге мәселелер жайлы облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетов әкімдікте өткен аппараттық жиында мәлімдеді. Жаңа бекітілген мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартын өзгерту жоспарда жоқ. Бұл схеманы енгізу осы жылы немесе келес жыл емес, тек 2019 жылғы 42 айынан басталады. 12 жылдық білім беру жүйесімен балалар 6 жылдан бастап оқытылады. 0-ші сыныпқа 5-6 жастағы балалар қабылданады. Оқушылар 12 жыл бойы білім алады, бірақ 12-ші сынып болмайды, дейді сала басшысы. Осы уақыт аралығында балалар жаңартылған бағдарламамен оқытылмақ. Ал 42-тің бірінен бастап 22 мыңға жуық 1-ші сынып оқушылары жаңа оқу жүйесіне көшіп үлгерген. 2017 году 2, 5, 7 классы. 12 жылдық білім беру жүйесіне оқушылар кезең-кезеңімен көшеді. Мәселен, 2017 жылы 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптар, ал 2018 жылы 3-ші, 6-ші, 8-ші және 10-ші сыныптар, 2019 жылы 4-ші, 9-ші, 11-ші сыныптар оқытылады. Бұдан өзге шенеунік жаңа оқулықтардың жетіспейтінін де мәлімдеді. Кітаптар тек 1-ші сынып оқушыларына ғана сатып алынған. Бұл мақсатқа 395 миллион теңге ақша бөлініпті. Ал келер жылы 2-ші, 5-ші, 7-ші және 9-ші сынып оқулықтарына әзірге ақша қарастырылмаған. Сондай ақ басқарма жетекшісі үш тілді білім беру бағдарламасы 2019 жылы басталатынын айтты. 10-ші және 11-ші сынып оқушыларына биология, физика, химия, информатика пәндерін ағылшын тілінде оқытылады. Руководители управления образования достаточно подробно. Білім беру басқармасы 12 жылдық білім беру жүйесіне қалай көшетін толық айтып берді. Сіздердің осы бағыт бойынша жұмыс істеуді өтінемін және уақытылы есеп берулеріңізді сұраймын. Жиында ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыру тәртібі де тілге тиек болды. 2017 жылдан бастап 11-ші сынып оқушылары қорытынды аттестация тапсырады. Емтихан тапсырудың үш бағыты қарастырылған. Оқушылар ауызша жазбаша тапсырманы орындап тестілеуден өтеді. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуді жоғары оқу орнына түсерде тапсырады. Ол екі блоктан тұрады деп күтілуде. Мейрамгүл Салқынбаев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласына Дания корольдігінің елшілері жұмыс сапармен келді. Қонақтардың қатарында Дания мемлекетінің жылумен қамту және энергия үнемдеу компаниясының кеңесшілері де болды. Олар екі ел арасындағы қарым-қатынасты орнату мақсатында коммуналдық шаруашылықтарды қаржыландыруды жоспарлаған. Делегаттар жылу мен электр шығындарын азайту үшін инновациялық технологияны ұсынып отыр. Даниялықтар Қарағанды тұрғындарына өздерінің жасап шығарған озық тәжірибесін ұсынуда. 70-ші жылдардағы энергиялық дағдарыстан кейін корольдікте индустриалды даму айрықша қарқынмен жүргізілді. Бүгінгі таңда Дания елі энергия үнемдеуден жетекші елдердің қатарында. Менің бұл кездесуден үмітім көп. Біз қазақстандықтармен серіктес боламыз деген үміттеміз. Менің басты мақсатымның бірі ол Дания мен Қазақстан арасындағы байланысты бизнес арқылы нығайту. Осы ретте даниялық кеңестің жылумен қамтамасыз ету бағытына назар аудармақпыз. Жергілікті сарапшылардан жақсы шешім күтеміз. Қонақтарды әкімнің орынбасары Андрей Липунов қарсы алды. Шенеулік біздің ауданда энергиялық ресурстардың сұранысы жайлы айтып кетті. Жылу мен электр тоғы тұрақты қамтуды талап етеді. Ал бұл инвесторсыз жүзеге аспайтыны хәм. Экономикалық даму жолында жеделдетілген жұмыстар жүргізілуде. Энергияға және де жылуға әрдайым сұраныс бар. Яғни ол модернизацияның өзекті екендігінің айрықша көрінісі. Дания елшілері шахарымызда 2 күн жұмыс жасады. Осы уақыт ішінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына да барып қайтты. Алдағы уақытта қарағандылық бірқатар компаниялармен меморандумға отырмақ, тіпті шаңырақ 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісімшарт жасап та үлгерген.
Аяжан Ералы қызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев мүлікті және ақшаны заңдастыру жұмысы бойынша облыстық селекторлық кеңес өткізді. Аймағымыз бойынша қалалар мен әкімдіктен құралған 21 мүлікті заңдастыру мен қалпына келтіру қарастырылды. Осыған байланысты 18 комиссия жұмыс істейді. Бүгінде жергілікті әкімдік заңдастырылған мүліктің 9,9 миллиард сомаға 608 мәлімдемесін қанағаттандырды. Селекторлық кенесті сәлеммен бастаған Асылбек Дүйсебаев бірден мүлікті және ақшаны заңдастыру бойынша баяндамасына көшті. Қарағанды облысына мемлекеттік кірістер органдары 52,3 миллиард теңгеге 328 арнайы мәлімдеме жасаған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, акция 90-ның 31-не дейін ғана жалғасады, бірақ құжаттар қарашаның 30-ына дейін қабылданады. Өтіп жатқан акцияға байланысты туындаған мәселелерді дереу шешу керек біз. Бізге бар жоғы осы бір айдың ішінде шешім қабылдау керек. Уақыт тығыз болғандықтан жұмысты тиімді өткізу керектігін ұмытпайық. Жиын барысында ең көп заңдастырылған нысандарды талқыға салынды. Қарағанды бойынша 5,5 миллиард теңгеге 246 нысан заңдастырылған. Жанарқа ауданында 110,7 миллион теңгеге 127 нысан заңдастырылған. Сонымен қоса тізімге Жезқазған мен Теміртау қаласы да ілігіп тұр. Анализ показал, что за келтірілген қорытындыға сүйенсек, мүлікті заңдастыруға байланысты ағымдағы жылы 10 айдың ішінде 5,7 миллиард теңге заңдастырылған. Бұл бүкіл акция бойынша 57,5% құрайды. Кездесу нәтижесінде Асылбек Дүйсебаев заңдастыру жөнінде комиссияның жұмысына арнайы тексеру жүргізу керектігін ескертіп кетті. Азаматтардың өтініштерін қараудан тыс қалдырмай, белгіленген мерзімде аяқтауын атап өтті. Халық арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жандандырып, тиісті шаралар өтуін қадағалауын да айтты. Алмас Мусабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Депутаттық мандатқа басшы қызметіндегі үміткерлермен қатар қарапайым мамандық иелері де ілікті. Қарағанды облысында 30-шы қазан күні мәслихаттардағы бос орынды толтыру мақсатында сайлау өтті. Іріктеу 7 сайлау округі бойынша жүргізілді. Аталған сайлауға түскендердің жалпы саны 69 мың үміткер, ал келушілердің үлесі 73% құрайды. Яғни облыстық сайлау учаскелеріне 50 мыңнан астам адам келген. Сайлау қорытындысы бойынша Қарағанды облыстық мәслихаты жаңадан 7 депутатпен толықты, олардың орта жасы 45-ті құрайды. Сайлауға 21 үміткер қатысты. Олардың ішінде 3 адам облыстық, 15 адам Қарағанды және Қаражал қалаларының мәслихатынан және 3 адам Ақтоғай ауданының мәслихатына облыстық бойынша орташа бәсекелестік бір мандатқа 3 үміткерлер келді. Мәслихат депутаттарын сайлау барысында 2 үміткер тізімнен алынып тасталды. Алғашқысы өз еркімен кеткен болса, екіншісі сенімді ақпарат бермегені үшін номер 24 аймақтық сайлау комиссиясын шешімімен босатылған. Камералдық тексерістің нәтижесіне сәйкес үміткер декларация бойынша дұрыс мағлұмат бермеген, яғни мүлкін көрсетпеген. Енді ол сайлаудан шектелуімен қатар 113 мың теңге көлеміндегі салымын да қайтара алмайды. По Караганде у нас стабильный опыт. Биылғы жылы сайлаушылардың саны көбейді. Себебі жұмыстың басым бөлігін депутаттардың өзі атқарды. Жақында парламент мәжілісіне сайлау болды. Сайлауға қатысқан үміткерлер қалай жұмыс істеу керек екендігін көрсетті. Сайлау қорытындысы бойынша облыстық мәслихатқа КТЖ Жүктасу акционерлік қоғам филиалының директоры Данияр Жаниев өтті. Қалалық мәслихатқа Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің бас директоры Данияр Исаев, Бекен Плас жеке шаруашылықтың бас директоры Сергей Ватько, Оптимус Кезет жауапкершілігі шектеулі серіктестіктен Самат Оспанов, Қарағандылық машина жасау бірлестігі кәсібінің басшысы Болат Кенжин өтті. Ал Қаражал қалалық мәслихатына сайлауда дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Рымғали Мұздыбаев пен электромеханик Жұмғали Ешанов жеңіп шықты. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы көзқарасты қалыптастыруға енді мәдениет саласының мамандарын да жұмылдыру жоспарланып отыр. Осы мақсатта бірлесе атқарылатын жұмыс жоспарын құру үшін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша филиалы шығармашылық ортаның өкілдерімен кездесті. Алайда мәдениет қызметкерлері жемқорлықпен күресуден басқа да бас ауыртатын мәселелері жетерлік екендігін айтып, қолдау көрсетуге қауқарсыздық танытты.
жемқорлықты жоюға қоғам болып кірісу керек. Ал көпшіліктің арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру үшін мәдениет саласының майталмандарын да іске қосудың маңыздылығы туындап отыр. 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясында көрсетілген мақсаттар мен міндеттерді орындау үшін жауапты мекеме мамандары мәдениет қызметкерлеріне қол қасалып отыр. Негізі мынау біздің агенттікпен дайындалған ашық келісімнің басты мақсаты ол халық арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды кеңінен насихаттау, мынау халықты барынша осы жұмысқа тарту болып табылады. Дегенмен де алғашқы ашық келісім отырысына келген мәдениет өкілдері жемқорлыққа қарсы күресуден басқа да бас қатырарлық мәселелері бар екендігін айтып, өз түйткілдерін ортаға салды. Мәселен, қаламыздағы музыкалық комедия театрының басшысы өз ғимаратына ағымдағы жөндеу жүргізу үшін жұмыскерлерінен ақша жинайтынын ашық айтып отыр. Себебі бұл мақсатта бюджеттен қаржы қарастырылмаған. Бағдарлап қараса, мұның өзі жемқорлық деп есептелуі мүмкін. Ал жөндеу жүргізбесе тағы болмайды. Для того, чтобы минимизировать вот эти все проблемы, бізге мемлекеттік қызмет адам құқығы бойынша заңталаптарын сақтауды қатан тапсырады. Біз мұның бәрін жақсы білеміз. Дегенмен біздің жұмысымызда көптеген қайшылықтар бар. Бір ғана мемлекеттік сатып алу сату заңнамасы біздің сапалы жұмыс жасауымызға кері әсер етіп отыр. Дегенмен де бүгінгі таңда облысымыздың 9 кітапханасы мен 4 мұражайы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыста тізе қосып отыр. Жоғарғы оқу орындарында да сыбайлас жемқорлыққа қарсы пән енгізілген және ол оқытылып жатыр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті 2 бағыт бойынша жұмыс жүргізеді. Бірінші ұйым сыбайлас жемқорлыққа қарсы үгіт-насихат жүргізсе, екіншісі жемқорлық әрекеттерін әшкерелеумен айналысады. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбек, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда кезектірет, мұны білу маңызды акциясы өткізілді. Облыстық дін істері басқармасы 29 қазан күні Алтынарба базарының аумағында терроризмге қарсы шара ұйымдастырды. Аталмыш акцияға қаламыздың белсенді жастары мен студенттері қатысқан болатын. Шараның негізгі міндеті экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимыл атмосферасын жасап, конфессияаралық келісім мен қоғамдық ахуалдың тұрақтылығын қалыптастыру. Ұйымдастырушылардың сөзінше акция барысында қала тұрғындары облыстық дін істері басқармасының өкілдеріне тікелей сұрақ қою арқылы қажетті мәліметтерді алу мүмкіндігіне ие болған. Қарағанды қаласында дін істері басқармасы терроризмге қарсы атты жаңағы акциясын өткізіп жатыр. Аталмыш шара барысында тұрғындарға өзін және жақындарын қалай қорғауға болатындығы жазылған 2500-ге жуық буклеттер мен журналдар таратылды. Дін саласы мәселесі жөнінде туындаған сұрақтар болса, жедел желі 114 республикалық ақпараттық кеңес орталығына немесе 30-07-44 сенім телефонына хабарласуын сұрадық, дейді ұйымдастырушылардың бірі Ержан Бедеров. Бұны білу маңызды атты акциясы былтырғы жылдан бері жалғасын тауып келеді. Акцияның басты мақсаты қала тұрғындары мен өзін-өзін қамтыған сауда орталықтарының қызметкерлеріне бүгінгі таңда кең етек жайып келе жатқан әртүрлі діни деструктивті ағымдардың алдын алу мақсатында өткізіліп жатыр. Бұл акция келешекте де қаламыздың үлкенді-кішілі сауда орталықтарында жалғасын табады. Шараға 20-дан астам белсенді жас қатысты. Мұны білу маңызды акциясы қаламызда бір жыл аралығында жүргізілмек. Осы уақыт аралығында Қарағандының барлық сауда үйлері мен базар ішін аралап шығу жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бүкіләлемдік жинақтау күнін атап өтті. Айтулы күнмен қаржы институтының тұтынушылары мен серіктестері құттықтауға келді. Қазанның 31-і мен қарашаның 4-і аралығында банк салымшылары арасында түрлі акциялар ұйымдастырылып, сыйлықтар таратылады. Таутан Жарықбасова тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне алғашқы ақшасын 2006 жылы күмәнмен салғанын айтады. Өйткені ол кездері ескі ғимаратта бірнеше қызметкер ғана еңбек еткен. Бірақ 3 жылдан кейін алғашқы пәтеріне қол жеткізгенде барлық қорқыныш сезімі бірақ күнде сейілді, дейді. 2013 жылы басына тағы бір баспана бұйырған әйел немересіне есеп шот ашуға бел буған. Двое, трое детей получили у меня уже квартиру в этом.
Қазанның 31-нен қарашаның 4 аралығында депозит ашқан жандар үшін қызықты шаралар қарастырылған. Сондай-ақ жас салымшыларда бағалы сыйлықтар ұтысына қатысу мүмкіндігі бар. Аталмыш акция 5-ші қараша күні сағат 12-де Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі филиалдарының барлық бас кеңселерінде өтеді. Сондай-ақ банк өкілдері онлайн режимінде сурет конкурсының басталғанын жариялайды. Қазақстан Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі күні хэштегімен фотосуреттеріне ең көп ұнату белгілерін жинаған ғаламтор пайдаланушылары бағалы сыйлықтар лықтарға е болады. Жарысқа қатысатын суреттер науқан өткізілетін күндері банк бөлімшелерінде түсірілуі қажет. Кір жуғыш машинасы болып табылады. Одан да басқа сыйлықтар бар. Және де барлық кеп ашқан депозиттерге біз шағын сыйлықтар тапсырамыз. Ал бүкіл әлемдік жинақтау күні 1924 жылы 29 мемлекеттің банк өкілдері Миланда өткен бірінші халықаралық жинақтау банкілерінің конгресінде жиналғанда бастау алған. Бұл мейрам Германия, Австрия, Корея, Украина, Қырғызстан мен Ресей елдерінде қызу аталып өтіледі. Халық арасында жинақтаудың маңыздылығын түсіндіру үшін өткізілетін шара аясында қаржы институтының мамандары тұтынушылармен әңгімелесу жұмыстарын жүргізеді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.